целиноград ақмола астана және нұрсұлтан қазіргі ел орданың бұрынғы келбеті қандай еді бұған бас шаһардың сарарқа ауданын аралау арқылы көе боласыз себебі 192 жылдық тарихы бар мекеннің өткен тыныс тіршілігінен сыр шертетін ғимараттардың дені осы аумақта шоғырланған саяхатшыларға ыңғайлы болу үшін ескі қала бойынша жаяу сервендеу картасы құрылды онда ақмола бекінісі сынды қала бой түзегеннен бері салынып бүгінгі дейін жеткен қырққа тарта тарихи нысан бар жол сілтегіште белгіленген рухани мәдени ескерткіштер және ескі қоғамдық орындармен екі бағыт бойынша танысуға болады оның бірі бойынша көне сәулеттерді көріп шығуға жаяу 2,5 жарым сағат уақыт кетеді екен екіншісімен сапар бір сағатқа созылады жеке немесе топтық арнайы экскурсиялар ұйымдастыру жағы да қарастырылған сквере первого президента у памятника основателям казахского ханства бірінші президент саябағында орналасқан қазақ хандығының негізін қалаушылар керей және жәнібек ескерткіштерінің маңында осы картамен бар ақпарат көпшілікке қол жетімді. бұған қоса бұл бағыттарға аудио қосымшасы кірістірілген яғни бойындағы ескерткіштерге qr кодтар орнатылған кез келген серуен құрып жүрген адам оларды сканерлеп аудио көмегімен қазақ орыс және ағылшын тілдерінде бар ақпаратты тыңдап оның тарихымен таныса алады